Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, құрметті көрермен. Ақжайық арнасында ғибрат бағдарламасы. Бүгінгі эфиріміздің қонағы Ар-Рахман мешіттің наиб имамы Наурыз Ибатұлы. Наурыз имам, қош келдіңіз бүгінгі сұхбатымызға. Алтыннан қымбат уақытыңызды бөліп, керемет ғибратты сұхбат беруге келгендігіңізге мында бір алғыс айтамыз. Құрметті көрермен, бүгінгі ғибратта арқау болатын тақырыбымыз сабырлық жайында сөз қозғайтын боламыз. Сабырлық түрлері, жалпы діндегі маңызы қандай деген секілді. Сонымен қатар қазіргі таңда өзіңіз де білесіз, әртүрлі өмір болғасын, әртүрлі қиыншылық болады деген секілді. Алла Тағаланың сынақтары болады, соған төтеп бере алмай, кейде жастарымыз болсын өз-өзіне қол жұмсап жатады. Міне осы жайында қозғайтын боламыз. Енді алдыңғы сұрақты осы сабырлықтың жалпы діндегі орны, мәні мен маңызы жайында айта кетсеңіз. Бисмиллах, альхамдулиллах, уассалату вассаламу аля расулиллах. Аллах Тағаланың Рахман, Рахим есімімен бастаймын. Алдымен Аллах Тағалаға шексіз мақтаулар болсын. Осындай күнге аман есен жеткенімізге. Жалпы қазіргі кезде сабырлық өте қажетті мінездердің бірі. Жалпы сабырлық, біздің қазір қоғамда көптеген қиыншылықтар бар. Осы сабырлықтың рөлі өте үлкен. Жалпы ислам дінінде сабырлық ол ең алда тұратын сезімдердің бірі. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: егер Аллах Тағала бір адамға жақсылық қалайтын болса, оның бойына сабырлық береді дейді. Сол үшін де осы сабырлық туралы Құранда көптеген аяттар бар. Көптеген аяттар осы сабырлық туралы келеді. Соның ең үлкені осы инналлаха юхиббус сабирин дейді. Расында Аллах Тағала сабырлар жақсы көреді дейді. Болды. Осы аяттың өзі бізге жеткілікті, сабыр етуге жеткілікті. Бірақ одан да бөлек көптеген аяттар бар. Мысалы Бақара сүресінде мен адамдардың жанын, малын, жемісін кеміту арқылы сынаймын дейді. Сонда сабырларды сүйіншіле деген аят бар. Сол сияқты көптеген осы сабыр деген жалпы үлкен бір ислам дініндегі үлкен бір рөлі бар. Жалпы ислам дінінде осы сабырлық кез келген адамға берілмесе де, ол сабырлық үлкен бір жетістіктерге жеткізеді. Бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кезінде сахабалар, қасындағы сахабалары тасты көтеріп жарысып атқан. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қастарынан өтіп баратып айтады: сендердің ішіндегі ең мықтылары кім екенін айтайын ба дейді. Сонда кім деп бәрі ойлайды, қазір анау күшті, мынау күшті деп айтатын шығар деп. Сендердің ішіндегі ең мықтыларың дейді, өз ашуларын жеңіп сабыр сақтағандары дейді. Сонда сабырлық дегеніміз бүкіл күштіден де мықты болып тұр ғой. Кейде бізде жастардың арасында осындай нәрсе болады, сабырлық сақтамай іс-әрекетке барып жүреді. Сол үшін де сен сабыр сақтауың, ол сенің мықтылығың дейді. Сол мына ислам дінінде мына сабырлықтың рөлі өте үлкен. Сол туралы мына пайғамбарымыздың мына ислам дінін таратудағы ең үлкен оған не берген, күш берген, біріншісі шыншылдық дейді, екіншісі сабырлық дейді. Осы екі нәрсені қанат етіп адам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ислам дінін таратты. Кез келген пайғамбар үлкен қиыншылықтардан өткен. Ең үлкен қиыншылықтарын пайғамбарлар, сосын одан да кейінгі кісілер деп айтылады. Сол үшін де кім қиыншылықтан өтсе және соған сабырлық етіп өтсе, онда Аллах Тағала ол құлын сүйім деп жатыр жаңа аятта. Енді адам баласы өмірге келгесін, өмір екі нәрседен тұрады: жақсы және жаман. Кез келген адамның басынан жақсылық пен жамандық өтеді. Сол үшін де осы жақсылық пен жаманнан аман есен өту үшін мұсылман адамның бойында осы екі сипат болу керек. Біреуі шүкір, екіншісі сабыр дейді. Себебі шүкір ету арқылы мына жақсылықтарда асып тасып кетпей, исрап қылмайды. Ал сабыр сақтау арқылы осына басына түскен қиыншылықтарға сабыр сақтап өтеді екен дейді. Ал осы сабырлық туралы көптеген хадистерді былай үңіліп қарайтын болсақ, тіпті мұсылманның қолына кірген тікен дейді, оның өзі адамның күнәсін кешіріледі. Яғни сабыр сақтауға шақырылып тұр ғой, күнәсін кешіріледі дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: мен мұсылман адамға таң қаламын дейді. Неге десе, оның бойында мына екі сипат бар дейді. Егер де оған бір жақсылық жетсе басына, шүкір етеді дейді. Аллах Тағала оған сауап жазады дейді. Ал егер оның бойына бір қиыншылық келсе, оған сабыр етеді, Аллах Тағала тағы да оған сауап жазады дейді. Сол үшін де мұсылман адам осы өмірде оңай және де қиналмай өту үшін осы екі сипат міндетті түрде болу керек. Енді бүгінгі тақырып осы сабыр болғасын, қазіргі қоғамда жастардың бойына осы сабырлық жетіспейді.
оларды жеткізу үшін көптеген насихаттар тыңдау керек. Мысалы, Абай атамыздың өзі айтады: арсыз, бірінші сабырсыз, арсыз, еріншек деп сипаттайды. Осы сабырсыз деген нәрсе арсыздыққа апарады, арсыздық еріншектікке апарады. Кейін жастар осы сабырсыздықтың кесірінен көптеген әрекеттерге барып жатады. Ұрлық, өтірік айту, өзінің мақсатына жету үшін досын сатып кету деген нәрсе. Сол үшін де мына сабырлық деген қазіргі қоғамда өте қажетті сезім деп айтуға болады. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей, енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи неше түрлі сынақ болды былай айтқан кезде. Ең адамдардың ішінде көбіне сыналатын сол пайғамбар бар ғой. Әртүрлі жағдайлар, өзінің қауымы өзіне қарсы шығып жатыр, өзін соғып, өзін тасымен атқан кезде де осы ең бірінші әрекет еткені сабырлық болды. Тіпті пайғамбарымыздан мына дін деген не деп сұраған кезде де көркем мінез деген ғой. Яғни көркем мінез деп жауап берген екен. Сол секілді қазіргі таңда мынандай нәрсе естіп қаламыз. Неге мені сынай береді деген секілді. Не үшін Алла Тағала маған осындай қиыншылықты беріп қойды, неге мен деген секілді ғой. Бұл айтқан кезде жалпы осы жайында не үшін енді Алла Тағала Құранда айтады ғой, сендерді қайсысын жақсы, қайсысын жаман амал етесіңдер деп сендерді сынаймыз деген секілді. Одан бөлек аяттар өте көп, осындай сұрақтарға жауап беретін. Мынандай сұрақ бар, мынандай аят бар: сендер иман келтірдік деп осыдан кейін болды деп ойлайсыңдар ма дейді. Сендердің бастарыңызға сынақ келеді. Сол үшін де біз иман келтірдік, Аллаға сенеміз деп болды, енді ешқандай қиыншылық болмайды деп ойлайсыңдар ма? Жоқ, олай емес. Сол үшін Аллах Тағала бұл өмірде біздерді құлшылық үшін жаратты дейді. Құлшылық дегеніміз кейбір ғалымдар осы сынақ деп аударған. Бізді бұл өмірде сынақ үшін келдік. Ақ пен қараны ажыратуға, немесе шыншыл мен өтірікті ажыратуға, шыдамдылық мен шыдамсыздықты ажыратуға бұл өмір біз сынақ беріледі. Бұл өмір бір сүзгі дейді. Адам бұл өмірді сүзгі ретінде шайтанды қолданып, Аллах Тағала бізді бұл өмірде ақ пен қараны ажырату үшін бұл өмірге келдік. Енді сынақ келгенде біз ойлаймыз ғой, бұл Аллах Тағала жек көрген адамдарға сынақ береді деп. Олай емес. Мысалы, бір адам бар, өмір бойы ауырады. Ол ойлайсын, ол кісі ойлайды, Аллах Тағала мені неге олай қинайды екен деп. Керісінше, себебі Аллах Тағала бір адамға сынақ берсе, ол оны жақсы көретін белгісі. Сынақты тек көтерілетін адамдарға беріледі. Тіпті ғалымдар, сахабалар сондай бір сынақтың сезгендіктен кейде сынақ келмей қалған кезде соның өзін басына бір қиыншылық түспегей қалған кезде Алла Тағалаға ойлайтын олар: неге маған сынақ келмей жатыр, мен ұмытып кеттім ме деп, сондай бір ойда жүретіндер де болған. Сол үшін сынақ ол адамды жетістіктерге жеткізеді, адамды пісіреді. Сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға пайғамбарлардың бәріне сынақ келген ғой. Не үшін? Олар да жалпы Алланың ең сүйікті құлдары ғой. Мысалы, Айуб алейхиссалам өмір бойы ауырған. Сол сияқты 12 баласы өмірден өткен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өзі де өмірден кішкентай балдары көзінше шешініп кеткен болған. Сол үшін де ол сынақ пайғамбарларға келеді, кейін одан кейінгілерге келеді деген хадис бар. Демек, одан кейінгі кімдер қасиет? Әулиелер, Алланың сүйген құлдары, осыларға сынақ келеді екен. Сол үшін басыңызға бір сынақ түссе, сіз оны уайымдап, Аллах Тағала мені олай неге сынап жатыр деп айтудан керісінше шүкір етіп, осыған сабыр ету керек. Сынақ келу арқылы адамның күнәлары кешіріледі. Мысалы, бір адам ауырса дірілдеп, алма терегін, пісіп тұрған алма терегін қалай дірілдеткенде алмалар төгілсе дейді, ана дірілдеп, қатты қалшылдап ауырып жатқан адам бойынан күнәлар солай төгіледі дейді. Сол сияқты құтақынай тікеннің өзі кіріп кетсе, ол жайдан жай емес. Аллах Тағала сіздің қолыңызға кірген тікен сізге кәфарат, яғни күнәларыңды кешіру дейді. Бізде бір ұстазымыз бар, бір рет сабақ беріп жатып, мұрнынан қан ағып кетті. Сол қан аққанда қолын қанды ұстап, күнәларым ағып жатыр деп шығып кеткен болады. Сол кезде біз түсінбей қалдық, қалай ол деп. Сонда осы хадисті айтты: егер де бір адам ауырса, оның күнәларының сол аурумен бірге күнәлар кешіріледі дейді. Сол үшін де кез келген ауруды осылай жеңуге болады. Егер осы хадистерді оқыса, басыңызға түскен сынаққа керісінше шүкір етесіз. Жалпы айтқан кезде әр нәрсенің өзінің бір хайыр бар дейсіз ғой. Түбінде бір жақсылығы шығады. Өйткені Құранда да жаңа өзіңіз айтқандай, инна ма'ал усри юсра, яғни бір қиыншылық келеді, артынан міндетті түрде бір жеңілдік. Қиналасың,
ертең қуанасың. Бүгін қуансаң, ертең жылайсың деген секілді. Мына сіз де мешітте жүрсіз қазіргі таңда, мешітке Құран оқытуға келеді, қарапайым халық. Көбіне бір байқағанымыз, басына бір іс түскен кезде көбіне келеді негізінде. Бір қиыншылық, отбасылық проблема болсын, жұмыссыз, мысалы жұмыс таба алмай келіп отырады әртүрлі жағдайда. Бұлай мен жай ғана қуанып шүкір етуге келдім дегендер өте аз негізінде. Тіпті мына тарихтан да үніліп қарайтын болсақ, Перғауынның өзінде тіпті тісі түсіп, немесе қолына бір тікен кірмеген, ешқандай бір сынақ болмаған. Сынақ болмағандықтан бұлай тәкаппарланады адам баласы. Тіпті Алланы ұмытып кететін жағдайға жетіп жатады. Бұл сынақтың болуы да бір үлкен ғибратсына келді. Яғни Алланы еске аласың, Құдайға жақындай түсесің деген секілді. Енді тағы да бір бұл жерде сабыр деп жатамыз. Қазіргі таңда енді мына күйбең тіршілікте, мысалы көлік басын, көлік айдаған кезде, қоғамдық көлікте байқап қаламыз ғой, жастар болсын, адамдар кейде құттай бір күтетін жағдайда күтпей, сабыр танытпай бір-бірін айқалап жатады. Мысалы машина айдаған кезде де көп байқап қаламыз. Жалпы осы сабырдың түрлеріне келетін болсақ, қай кезде сабыр етуіміз керек, қандай жағдайда сабыр етілмейтін жағдайлар бар ма? Жалпы бана жоғарыда айттым ғой, қоғамға осы сабырлық өте қажет деп. Расымен де екінің бірін мына интернет желісін ашып көрсем, бір-бірімен жағастасып жатады, немесе басқа жағдайлар болып жатады. Бүйтікке қарайтын болсақ, хикмет көзімен онда байқаймыз, бұл жерде бір сабырсыздық жоқ. Әбден қырылысып кейін жаңағыдай экранға шығып кешірім сұрап жататындар да бар. Жалпы осының бәріне жеткізбеу үшін сабырдың рөлі өте жақсы. Енді сабырлықтың да түрлері бар, өзіңіз айтпақшы. Сабыр деп жүре беруге болмайды. Үйіңізге кіріп біреу бір қиянат жасап жатса, өзіңіздің отбасыңызға біреу зиян тигізіп жатса, біздің дініміз сабырлыққа шақырады деп, оған да сабыр сақтауға болмайды. Сол үшін ғалымдарымыз мына кез келген мінездің 3 дәрежесі болады деген. Сол біріншісі асыра қолдану, екіншісі мүлдем қолданбау, үшіншісі ортасын білу дейді. Сол үшін біздер Құранда Фатиха сүресінде айтамыз, иқтинас сиратал мұстақим, біздерді тура жолда ұста деп. Ол тек қана дінде емес, ол бүкіл сезімдерде бізді орта жолда ұстау міндетті. Жалпы Аллах Тағаладан соны сұраймыз. Себебі осы орта жол бізді бақыттыққа алып барады. Енді бізде осы сабырлық, мысалы, көшеде келе жатқан кезде біреу сізден әдейі емес, жай ғана түйіп кеткен кезде, сол кезде сабыр сақтау өте маңызды. Ал енді жаңағыдай үйіңізге біреу келіп, жаңа тиісіп жатса, ол кезде сабыр сақтау, ол жерде орынсыз болады. Сол үшін де осы сабырлы сақтаудың да өзінің бір оқуы, өзінің бір несі бар, ұстаздан алатын ілімі бар. Себебі сабырды кез келген жерде қолдана беретін жуас, әлжуас адамдар да болмайды. Мына Әбу Бәкір Сыдық радиаллаху анху батыр болған. Сол кісі мешітке кірсе, бір сүмірейіп тұрған бір кісіні көреді, ол да сахаба ғой. Сонда арқасынан ұрып, кеудеңді көтер, Аллаға ғана нетесін, басыңды иесін деп сөйтіп айтқан болатын. Сол үшін сабырлық деген өте керек нәрсе ол. Жақсы, керемет, Алла разы болсын. Тағы енді мына жаңағы өмір бұл сынақ деп жатамыз. Жаңағыдай кішігірім нәрсеге кейде төтеп бере алмай, қазіргі таңда көп адамдар өз-өзіне қол жұмсап жатады. Яғни тіпті бұл нәрсенің шешу жолы, бұл өмірден қоштасу деген секілді. Бірақ жалпы Құранда да біз білеміз, адам баласы өз-өзіне қол жұмсау, өз-өзін өлтіру үлкен күнә екендігін. Жалпы осыған тоқталатын болсақ, жалпы өз-өзін өлтіру, өз-өзіне қол жұмсау діндегі орны, оның күнәсі қандай болады, жазасы қандай болады? Бана жоғарыда көп сабырлық туралы айтып жатыр ғой, бірақ оны іс жүзінде көрсететін екінің бірі емес. Себебі менің басыма түскен сынақ сіздің басыңызға түскен жоқ деп сөйтіп сабырсыздық танытып жатады. Алайда осы сабырлық жаңа үлкен бір алпауытқа алып келетін нәрсе осы өз-өзіне қол жұмсау. Ол үлкен бір ауру болып тұр. Себебі бүкіл республика, мемлекет бойынша есептегенде біздің ел кейде 5-ші қатарға, кейде 8-9-ға шығып отырады. Бірақ та осы өз-өзіне қол жұмсау бізде өте көп. Мысалы, мешітте бір ақсақалымыз бар, әрқашан жаназаға барады. Сол кісі айтады, бір аптада 4 өз-өзіне қол жұмсауға бардым дейді. Тіпті 60 жастағы қарияның өзі өзіне қол жұмсаған, ауруына шыдай алмай. Сол үшін де мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кезінде де ондайлар болған. Бірақ та пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оларды тыйған. Қалайша? Тозақ отына оларды сипаттаған себебі
бір күні бір соғысқа шығарда бір сахабаны көрсетіп айтады, бір кісіні көрсетіп, бұл кісі тозақтық дейді. Сонда сахабалар ойлайды, бұл жан беріп дін үшін соғысып жатыр, қайдағы тозақтық деп іштерінен ойлайды. Кейін қараса, жаңағы кісі сол соғыста жарақат алып, сол жарақатына шыдай алмай, өз-өзін қанжарымен өлтіреді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, кімде-кім өз-өзіне қол жұмсаса, ол тозақтық дейді. Кімде-кім таудан секіріп, жардан секірсе, ол солай жардан секіріліп, ақыретте азаптала береді. Кімде-кім өзіне темір сұғып өлсе, ол сол темір сұғумен азаптала береді. Кімде-кім у ішіп өлсе, сол у ішімен азаптала береді. Бізде де жардан секіру бар. Міндетті түрде жар емес, жаңа этажный үйлерге мініп секіру, сонымен қоса у ішу мәселелер өте көп. Сол үшін де осыны алдын алу үшін сабырдың рөлі өте көп. Сол үшін де мына бізде ислам дінінде өз-өзіне қол жұмсау үлкен күнә қатарына жатады. Және де ол Алланың тағдырына қарсы шығу. Жан ол Алланыкі. Біз өмірге келгенде әйел боламыз, ер боламыз деп айтқан жоқпыз. Оны Аллах Тағала берді. Біз өмірге келгенде қазақ, өзбек боламыз деген жоқпыз. Аллах Тағала оны бізге берді қазақ қылып. Демек, жан ол Алланыкі. Біз өзі таңдаған жоқпыз. Енді осы жанды бергесін Аллах Тағала өзі алу міндетті. Ал енді біз оны өзіміз қолына шығарсақ, онда ол үлкен күнә қатарына жатады. Және де кешірілмейтін күнә. Соны жастарға жеткізу керек. Бұрында қазақтар қалай жеткізді? Біздің ата-бабаларымыз кезінде де болған ондай. Оны оларға жеткізу үшін бөлек қабірге жерлейтін болған. Басқа да ескертулер айтқан. Жаназасына бармаған. Осылай ескерту арқылы сөйтіп тыйған. Ал біздің қоғамда осыны тыю үшін осындай бір ескертпелерді қолдану керек деп ойлаймын. Қазіргі таңда енді көп байқап қаламыз ғой. Мысалы, оқу кезінде, сабақ кезінде, емтихандардан құлап қалып, немесе түсе алмай қалып жатқан кезде оқуға өмірден түңіліп кетеді, байқаған кезде. Бір ұстазымыз айтатын еді, жалпы мұсылмандарды Алла жайында жаман ойлайды деп. Ол қалай болады деген кезде, менің жолым болмай жатыр, маған Алла бүйтіп жатыр деген секілді. Оның өзі Алла туралы бір жаман ой деген секілді. Жалпы енді әртүрлі өмірде, отбасында, жұмыста бір кикілжің орын алып қалса, оның шешімін ешкімге айта алмай қалады кейде. Мысалы, оқушы кімге айтады? Анаға айтса, бір күлуі мүмкін, анаға айтса, анау тағы түсінбеуі мүмкін деген секілді. Маман ретінде қазіргі таңда білеміз, мешітке де осындай проблемамен, мәселемен келеді, әртүрлі жағдаймен келеді. Сол кезде сіздер қалай шешім бересіздер? Маман ретінде не айтасыздар? Мысалы, ата-ана ретінде көріп отырған ата-аналарға баламен қандай қарым-қатынаста болу қажет? Бірінші жеке айтатын болсақ, адам психологиялық тұрғыдан өзінің ішіндегі нәрсені өзіне сақтаса, ол ауру туындайды дейді. Жалпы стресс пайда болады, біреуге айтпаса, оны айту арқылы шығару керек дейді. Ал бізде кейде жаңа сіз өзіңіз айтқан сияқты анасына айтама, әйеліне айтама, кімге айтатынын білмейді, тығырыққа тығылып қалады. Жалпы Аллах Тағала айту есігінде ашық қойған. Аллах Тағаланың тыңдау несі әрқашан ашық. Қолыңды жайда Аллаға айт, бүкіл неңді айт. Қандай кемшіліктерің бар, қандай қиындықтарың бар, кешке тұрып, ешкім жоқ жерде қолыңды жайып Аллаға айтсаңыз, ол жеңілдеп қаласыз деп біз осылай айтамыз. Ал енді ата-аналарға айтатынымыз, мына балдарыңызды әрқашан қарау керек. Адам өз-өзіне қол жұмсар алдында ол ескертпелер жасайды. Кез келген адам жаны қиналады. Сол үшін де олар ескертпе жасайды. Қоштаса бастайды, немесе жаңа ескертулер жасай бастайды. Ан жерде бүйтіп қалған ғой, ан жерде бір адам өзіне қол жұмсаған, ол биткенде қалай болар еді деген сияқты сондай бір сөздерді естіп қаласыздар. Сол кезде бірден қолға алып, оны мешітте имамдармен немесе психологтармен жолықтыру керек ол баланы, сол азаматты. Ал егер кеш қалып қойсаңыз, өте кеш қалып қойғандар өте көп. Неге мен оны байқамай қалдым дейді. Кәдімгідей ауыр жүрген сездім дейді. Бірақ байқамай қалдым деп жүреді, сансыз соғып жүретіндер бар. Сол үшін алдын ала ата-аналары барлығын қарап жүрген жақсы. Сонымен қоса қазіргі кезде мына интернетте неше түрлі ойындар пайда болды. Синий кит қойды, одан бөлек тағы да. Осы сол үшін балдарымызды қандай желіде жүрген, кіммен дос болып жүрген, осының бәрін қадағалау керек. Сол кезде бала ол жақсы тәрбиелі болып өседі. Бізде баланы бағады, оны тәрбиелемейді. Бағу деген таңертең келді, кешке кетті, әйтеуір үйдегі бір басқа ешкім бір-бірін танымайтын адам сияқты жүреді. Бірақ та оның
тәрбиелеу деген ол бөлек. Оның ішкі жан дүниесін білу, олмен сырласу, отырып әңгіме ол әке-шешенің міндеті. Сол үшін де бізде осы баламен қарым-қатынаста өте әлсіз. Мешітке келіп айтып жатады ғой, кішкентай балдар 12-те. Сонымен қатар тағы да осындай бір жағдай бар, естіп қалып жатамыз. Мына жаңағыдай оқушы бала, жаңағыдай өзіңіз айтқан секілді әртүрлі әлеуметтік желі бар. Программалар, мысалы, кіріп әртүрлі топпен сөйлеседі, әртүрлі ортамен араласады деген секілді. Адамның бір өзгеруіне де ықпал ететін, ол жаңағыдай қоршаған ортасы ғой, достары. Ата-ана тоже бір аса мән беру керек деп ойлаймын. Кіммен дос болып жатыр, қайда барып жатыр деген секілді. Тіпті жаңағыдай арақ секілді сусындар ішетіндер бар. Тіпті соны ішіп алып мас күйінде, енді бұның тағы бір әсері жын деген секілді ғой, жын бар. Сондай бір жағдай орын алу мүмкін ба? Яғни жынның әсерінен өз-өзіне қол жұмсау деген секілді. Ондай да бар. Жалпы жын кіру деген негізі өзінің кіретін жолдары бар. Мысалы, қатты күлгенде дейді, қатты қорыққанда, немесе лас жерлерде жүргенде, өз-өзін лас күйде жүргенде жын кіреді. Сол үшін жастарға айтатынымыз, әрқашан өздерін таза ұстап жүру керек. Дәрет жағынан да жалпы жүрген жерінде де жақсы адамдармен сұхбаттасып, ал егер сондай бір қоғамға кіріп оған жын кіретін болса, ондайлар көп. Жақында да орын алды, күнделікті жүрген жас жігіт өз-өзіне қол жұмсаған, ешкім несін білмейді, бірақ жын кіргені уже мәлім болды, себебі жын сондай жол алып барады адамды. Сол үшін ондайдан да сақтану үшін әрдайым жаңа Алланың сөздерін тыңдап, жақсы адамдармен араласып, лас жерлерге бармау керек. Дәретханада ішіп, дәретханада ұйықтап қалатындар болады. Сол үшін де ондай жерде жын кіреді міндетті түрде. Қабірге барып қону деген мәселе. Осының баршасынан сақтану керек. Бізде мына мешітте осыдан бір ай бұрын бір оқиға болған. Бір жас балдар келді, кешке таман ғой, ақшамнан кейін кеш күн бата бір баланы көтеріп мешіттің ішіне залға тастады ғой, ол іш киіммен жүр. Енді суға түскен, асырдан кейін күн батар кезде суға түсіп, сол кезде жын кіріп кеткен екен. Анау енді суға қарай жүгірген, өлем деп. Содан құтқарып алып келіп, жаңа молдаға келіп тұр ғой, мешіт имамға жын шығарыңдар деген секілді. Яғни бұл жерде айтқым келгені ата бабамызда бекерден бекер айтпаған, иә. Кеш бата суға түспеңдер деген секілді. Ол да бар, мына аяғы ауыр әйел адам кешке қарай сыртқа орамалсыз шықпасын деген сияқты. Онда ескертпелер өте көп, мына күлге нені төкпеңдер деп. Күлдің өзі жындардың тамағы дейді. Осындай жын ілімі ол бөлек, оны оқысаңыз өте күрделі. Оны біліп, нелерін қарау керек. Қазіргі кезде жын кіру мәселесі осы өте көп. Өте көп, дұрыс айтасыз. Неге бұны қосады? Өйткені өз-өзіне қол жұмсаудың ішінде бұл да бар да. Бұл да бар. Жаңағыдай сынақ бар, немесе осындай ауру бар, ол дәрігерлер бір диагнозын қоя алмауы мүмкін. Алайда осындай білікті мамандар, имамдар айтып береді, не болғандығын, мүмкін ауру ма, әлде жын кірді ма деген секілді. Жалпы жаңа сөз басыңызда барысында өзіңіз айтып қалдыңыз. Өз-өзіне қол жұмсаған адамға бұрындары жаназасын шығармады. Мұсылмандардың зиратына қоймады деп. Қазіргі таңда да сол үрдіс жалғасуда ма? Қазіргі таңда мына зияратқа бөлек қою үрдіс жоқ. Бірақ шариғат бойынша, мына фиқх ілімі бойынша, өз-өзіне қол жұмсағанға бас имамдар, бұрын әкімдер жаназа шығарып жүрген ғой. Жергілікті әкімдер, бас имамдар, оның найыптары қатысуға болмайды деген. Жай ғана молда барып жаназасын шығарады. Бірақ оның жаназасын шығарғанмен ақыретте жағдайы өте қиын болады. Бана айттым ғой. Бізде ойлайды, аяқтағы өмірден неден құтылдым деп, бірақ ан жаққа барғасын 2 еселеніп, 3 еселеніп ол қауіп төнеді. Сол үшін де мына адам, жалпы айтып кетейін деген, адам өз-өзіне қол жұмсауының ең үлкен бір себебі мына тағдырға иман дейді ғой. Тағдырға сену деген өте әлсіз. Адам басына келген қиыншылық ол тағдырдан деп сене алмайды. Мысалы, бір адам кемеге мінетте өзінің жүктерін бәрін өзі көтеріп тұрады. Оған айтсан, жүкті түсір, мына кеме сені сол жүкті көтеріп, сол баратын жеріңе апарады ғой десе, жоқ, мен өзім көтерем деп. Сөйтіп, қазір өмір, мысалы, тағдыр деген нәрсе ол кеме болса, біз тағдырға жүктерімізді арқaya сала алмай отырып, бүкіл нәрсені өзі шеше аламыз деп ойлаймыз. Бірақ кез келген тығырықтан шығатын жол бар. Тек соған сабырлықпен, тақуалықпен жетуге болады. Сол үшін де жаңа бізде тығырыққа кіреді. Одан шығам деп кредит алады. Кредит алып, оны жауам деп тағы кредит алады. Сөйтіп, өзі шешем деген нәрсенің өзі тығырыққа тығылып,
өз-өзіне қол жұмсап жүреді. Сол үшін де мына тағдыр алдыңызға бір қиыншылық келді ме, оның шешу жолы да бар. Тек сен сабыр ет және тақуалық қыл. Жолын ізден. Шығу жолын іздейсің, бірақ тақуалық пен сабыр арқылы. Яғни пайғамбарымыздың мынандай бір сөзі бар да, әл-барака фил харака деген. Яғни әрекетте берекет бар дейді. Қазіргі таңда яғни жұмыссыздық тоже бар. Дәл сондай жұмыс жасамайтындар, адал еңбек ету керек. Абай атамызымыз айтады ғой, уайымның орнын әрекетпен толтыр деп. Ізден, Құранда да көп келтіреді. Жүріңдер, іздеңдер, оқыңдар, қараңдар деген секілді. Мүмкін яғни бос уақытты мысалы жатаға берсең, тіпті уайым басады ғой адамды. Уайым басады, неше түрлі ой келеді деген секілді. Бір жағынан шайтан да азғырады. Ал күнделікті бір жұмыс басты болып, таңнан кешке дейін өзінің бір жоспарын болатын болса, тіпті шайтан азғыратын да уақыты болмайды, тіпті өзінде бос отыратын да уақытын болмайды. Оның өзі бір нәтиже деп ойлаймыз. Қазіргі кезде мына жастардың көп еріншектікке алып барады. Кейбір жастар сол Алладан сұраймын, Аллах Тағала береді деп жүреді. Жалпы дұғаның екі түрі бар. Біреуі кәдімгі қаули дұға, тілмен айтады. Екіншісі амали дұға дейді. Іспен көрсету керек. Сен егін егесің, ал оның нәтижесін Алладан күтесің. Әрекет ету керек. Бір күні бір кісі сол дұға Аллах Тағала ризық тандырады деп, сол аятты оқып алып, Аллах Тағала маған ризық береді деп тауға кетіп қалыпты. Тауға барып үңгірде жатады, Аллах Тағала маған ризық береді деп. Кейін Аллах Тағаланың ризығы енді бірден бір бермейді ғой. 3 күн жатқаннан кейін қарны ашып жүретін жағдай болмайды. Сөйтіп жатқан кезде алыстан бір керуен өтіп бара жатады. Енді керуенге айқайлайын десе, дауыс шықпайды уже, әлі жоқ. Кейін әйтеуір дауысын шығарып, керуенді бері қаратып алады. Сол керуендегі бір кісі сұрайды, о тауда не қылып жүрсіз жалғыз деп. Алланың ризықтың бәрі Алладан дегесін тауға барғам ғой десе, қалай енді көрдің бе десе, Алладан екен, бірақ кішкене дауысын шығару керек екен деп, кішкене әрекет ету керек екен деп. Сол үшін әрекет ету керек. Сонымен қатар қазіргі кездегі мына суицидке көп әсер ететін ол біздің теледидар, интернет желісіндегі басқа адамдардың жетістігі. Бәрін көрсетеді ғой бізде, өздерінің жетістіктерін көрсетіп, мақтанып. Ана кісі соған жете алмағандықтан іші күйеді. Оның қасында әйелі әлде басқа бір қолдайтын кісі болмай, керісінше артқа тартып, сен не істеп отырсың? Бұл сенен жас жігіт, қара қандай машинамен жүр, қара қандай ақша тауып отыр, сен не істеп отырсың деп ана жей беретін болса, онда жаңа кісі шығатын жолы суицид деп, сөйтіп өз-өзіне қол жұмсап жүреді. Сол үшін де осының бәрі әсер етеді адамға. Дұрыс айтасыз, мына жаңа сөзіңізді қоса кетейін. Омар радиаллаху анху, Алла разы болсын, ол кісіге аспаннан алтын мен күмістің жаумайтынын білесіңдер, отыра бермеңдер деген, қолды жайып қойып әрекет етіңдер. Сол үшін әрекет етіп. Мына Абай атамыздың өлеңі бар ғой. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап, өзіне сен өзіңді алып шығар, білім мен иманың еңбегін екі жақтап. Тек білім оқып, ізденіп, адал еңбек етіп, нәтижесіндегі Алладан күту керек деп ойлаймыз. Наурыз Ибатұлы, Алла разы болсын, осындай сұхбат, керемет, ғибратты сұхбат беріп, өзіңіздің ойыңызбен, ақылыңызбен бөліскендігіңізге Алла Тағала отбасыңызға, жұмыстарыңызға табыс, нәтиже нәсіп етсін иншалла. Құрметті көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Алдағы күндері ғибратты күндеріңіз көп болсын.